Құрметті оқушым, есептің берілгеніне қарайтын болсақ, біз білеміз, x квадрат ол бізде модуль ішіндегі x-тің квадратына тең болады. Демек, бұл жерден мына жердегі x квадратты да модульге аламыз, өзін. Енді y тең x-ті модульді ала алатын болсақ, онда біз шарт бойынша y әрдайым 0-ден үлкен немесе тең болады. Демек, 5y квадрат азайтылған 7y қосылған 2 тең 0 деп ала аламыз. Енді квадрат теңдеуін шешетін болсақ, бізде a-мыз 5-ге тең, b-мыз -7-ге, ал c 2-ге тең. Осы жерден дискриминант арқылы өрнектейтін болсақ, -7-нің квадраты азайтылған 4, көбейтілген 5, көбейтілген 2. Бұл жерден бізде 49-дан 40-ты азайтатын болсақ, 9 шығады. Ал төбір асты дискриминант 9-ға тең болса, ол бізде 3-ге тең болады, төбір астында. Енді осы жерден y1, y2-ні өрнектейтін болсақ, ол бізде -b плюс -d бөлінген 2a ғой. Демек, -7 қосу азайтылған дискриминант ол бізде 3, 2, ал a-мыз 5-ге тең болды. Осы жерден бізде мына жаққа жазайын 7 қосу азайту 3 бөлінген 10. Егер қосатын болсақ, бізде 1 шығады. Ал бөлетін болсақ, бізде 7-ден 3-ті азайтсақ, бізде 4 бөлінген 10. Ол бізде 2-ге қысқарса, 5-тен 2 болады. Бірақ бізде модульге алдық қой. Демек, y 0-ден үлкен немесе тең болу шарты бойынша y бірім тең 1-ге, модуль x тең 1 болса, x бірім 1-ге, ал x 2 -1-ге тең болады. Дәл солай 5-тен 2-ні де плюс және минус деп ала аламыз. Демек, есептің дұрыс жауабы b нұсқасына сәйкес келеді.